Қоңыраулы қала. Бедакурдың серігі спорт. Қытығым келді. Тиіспеші, мә. Мә саған. Оу. Сымбаты, сүйкімді. Қай жағынан қарасаң да керемет. Ау, бүгін немен шұғылдансам екен? М? А? Апайда, түскі пошта. Ау, ау, ау. А, жақсы ой екен. Спорт қозы қарынға пайдалы. Ха-ха, қалай болғанда да іске сәт. Ой, ай, ау, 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 тут, пуц, а, ау, ау. Ау. А, а, бұл тым, қалай айтсам екен, іш пыстырады екен. Бұдан гөрі ширағырақ іс болса. М, а, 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 а? А, кроссовки. Тура таптым. Ха, ойлап таптым. Жүгірем. Маған керек осы тамаша. Бір, екі, бір, екі. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. А? А, Манюняға спорттың пайдасы туралы айтып берейінші. Қара басыңның қамын ғана ойлаған болмайды. Яу! О. М, О, қайырлы таң, Манюня. Қайырлы таң. Хм. Қайырлы күн. Таңғы асымды ішіп болған соң ғана қайырлы күн деп айта аламын. Солай ма? Ауыз ти, кел. Ау! Ау! Неге жүгіре бересің? Ау, алақай. Көріп тұрғаныңдай, мен спортпен айналысып жатырмын. Сен Доғар сияқты енді. еріп жүрген жоқ. Қайда шығып алдың? А! Бері кел. Айттым ғой, мен спортпен айналысып жатырмын. Саған да айтар ақылым, спортты қолға ал. Олай болса тамаша. Айналысқан кәсібімен айналыса бер. Тек бұдан басқа жерде. Хм, ау, Манюнь, сен де тосап бар ма? Тосап керек өзің. Ау! Ау, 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 кешір. Тосаппен дәмдірек болатын шығар деп едім. Қазір алып берем. Аяқпен үстелдің үстіне шығып алған несі? Ау, ау, ау. Бәліш жауда. Мұның не? О, Мәссаған, жаңғақ шашылды. Қазір қызып атылады. Мен артыңа тығылам. Ау, қане, қане, қой таста. Жанымызды орамалға түйдік ау. Тамақтың артынан ішетін сусын, компот, кисель, тарқун беретін шығар деп едім. Ау! Жаман емес, кигізіп жатырмын. Қайта ол менің ығымда болды. Оның кесірінен тіл қатпай кете жаздадық қой. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Не болды сонша? Сәлем, Панкрат. Саған бір шаруамен келіп едім. Ал, амансың ба? Сен ең ақылды жан емессің бе, а? Иә. Мынаны айтшы, жүгіру шынымен де пайдалы ма? А? Иә, пайдасы зор. Спорт күш береді. Міне, көз жеткізем десең, Жұлдыздар қайда? Көкте. Ау! Қысқасы, спорттың пайдасы зор. Өзің неге жүгірмейсің? Аха, кәмпит. Мен ақыл ойды жетілдірем. Ол да пайдалы. О. Қайдан ғана тауып аласың? О, о, оны неге жасырасың? О. Менің оқулықтарым. Роман, сөздік, химия, физика, биология. Ай, арқамай. Бедакур сілкінісі болып жатыр. Тригонометрия. Тағы бір кітап. Көмектес, ұстап ал мені, құтқар мені. Ұшып келем. Қане, міне ұшып келем. Ау. Жоғал. Мәссаған. Кітап шынында да жаттықтырады екен. О! Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Бе, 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 бе. Кәмпит тұтқан түрін. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Ай, ай. Қиындық туындады. Ачы! Сәлем, Ваня. Сенен не қызық болып жатыр? Сәлем. О, мәссаған, жаңа заттар пайда болыпты ғой. Мынау не сонда? Мынау не? Түк те емес, ол жай әншейін, ол. Түк те емес, жай әншейін дейсің бе? Бір көруге бола ма сонда? Жоқ, болмайды. Бедокур, болмайды. Болмайды. Қой деген соң қой. Мен үшін бұл өте маңызды үлгі, молекулярлы. Өтінем, өтінем, өтінем. Ай, жарайды. Тек қолыңмен бірде бір затқа тиіспе. Уәде, уәде. Мәссаған, ғажап қой. Әлбетте, бұл теңдесі жоқ туынды, жаңартылған Jingle City ұшықтысы ешкім түсіне Етек. Эргономикалық үлгіде жасалған. Жинағанда өте ыңғайлы, ұзақ уақыт пайдалануға болады. Ең бастысы өте сапалы. Шектік беріктігі конструкцияны. Жоқ, олай болу мүмкін емес. Бұл мәселені мен қазір шешемін. Маған қарай домалатпа, Сабрет. Жүгіріп көр. Ашуыңды сол сәтте басады. Бұл табылған ақыл екен. Бұл ең керемет пьеса болады. Ханзада мен ханшайым. Солай емес пе, Федюнь? Әттең, ешкімді құтқарудың қажеті жоқ. Аяғыма жұқпай кетті. Қашықтыққа жүгіретін жаңа роль табыла ма? Кімге дейсің? Дәл таптым. Жерік сері. Ең мықты роль. Саған мына түс мүлдем жараспайды. Әй, сендер не түсінші едіңдер? Қазір сендерге бәрін көрсетіп берем. Бар болу немесе бордай тозу. А, декорация! Көк, саған қанша рет айттым. Не болып кетті? Бастарыңды абайлаңдар! Көмектесіңдер! Фрося, Қайтадан жеңілдім. мен сені құтқарам. Сен Сені құтқара бер, мен жолымнан қалмайын. Пьесаның мына нұсқасы әлдеқайда қызықты. Қазір көмектесем. Көмектесіңдер! Шыдай тұр, келе жатырмын. Ой, Фрося! Иә. Қойылымның құтқарып алатын жері осы. Бәрекелді. Айттым ғой. Котя, әй, Котя. Не болды? Осы сен неге жүгірмейсің? Жұмысым көп, еріккеннің ермегіне уақытым жоқ. Өзің жазып едің ғой, спорт деген серігіңде. Ау! Мәселе осында екен ғой. Жайыншин бір мақала жазу керек болды. Содан алдым да спорт туралы жаза салдым. Солай да етуге бола ма екен? Мен шынымен сеніп жүрсем, сонда бәрі бекер ме? Күш қуатың сарпылғанша, алақаның терлегенше, аяғың қажалғанша жаттығудың қажеті жоқ па еді сонда? Сен мені түсініп тұрған жоқсың. Спорттың пайдасы зор. Бірақ менің уақытым жоқ. Жазуым керек, жазатын дүнием көп. Не деген аңқау едім? Ол жақта еш нәрсеге тиіспе. Мен газеттің бе? Қораппын ба? Кіммін? Не бүлдірдің? Қане тоқта. Өтінем сенен, жоқ, жоқ, жоқ. Құрылғым менің жоқ. Уайымдама, түсіріп жатырмын. Асықпа. Кадрдың сыртына шығып кетпе. Маған торттан қалдырыңдаршы. Кешіріңдерші мені. Бұдан бұлай тентек болмаймын. Спорт деген сөзді аузыма да алмаймын. Бедокур атымен ант етемін. О, не деген спорт деген керемет. Ғажап, тамаша, нағыз ерлік. Ең бастысы сахнаға пайдасы зор. Солай ма? Зақымданып қалу ғажап емес. Несіне мәз болып тұрғандарыңды білмеймін. Бұл менің жаңа құрылғымның күл талқан шығар. Қойшы енді. Ең басты бедокур спорттың қаншалықты қызықты екенін көрсетті. Иә, оны мен көрсеттім. Достар, меніңше бедокурдан тәп-тәуір жаттықтырушы шығады. Панкратжан, жарайсың. Мен спорттың жаңа түрін ойлап таптым. Қандай? Сендерден, сендерден. Қысқасы сендерді жаттықтырып жүргенімді. Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталған. 2017 жыл.